Құрметті оқырман, әңгімені тыңдамас бұрын арнаға тіркеліп алуды ұмытпаңыз. Ұлып қасқыр атам деп ұлып қалдым. Әңгіме. Болған оқиға. Ұлып қалдым ғой, ұлып қалдым. Қаңырап қалды қараша үй, деп күрсінді аңшы ағамыз. Біз бағана аңшының ауылына бетке алып Аршалы сайды өрлегенде ақ боранда ұлып тұрған еді. Сәл үнсіздіктен кейін ауыр күрсініп алған аңшымыз әңгімені арыдан бастады. Бала кезімде тұзақпен тышқан ауладым. Кейін өзімде өмірдің тұзағына түсерімді аңдамаппын. Аңшылыққа деген алғашқы қадам солай басталды. Жалаң аяқ жар жағалап бұлақ кешкен балалық шақ білінбей өте шықты. Ер жете келе ер азығы мен бөр азығы жолда деп жортуылдап жон кездік. Айлап 6 айды араладық. Аңмен аңдысып, кеш батса таңды күтіп, таңғылық тағдырға серік қылдық. Менімен деген әккі мергендерге еріп, елсіз түзде ерулеп, тауда қонып, талай түндерді өткіздік. Жазылмаған дала заңын жаттап өстік. Жаңылдырды, жоқ, жаңылдым ғой, деп тағы бір күрсініп алды. Кие мен ие туралы ие түзде көп айтылатын. Аңшылардың әуелгі сөзі ысқырып атқан киіктің обалы жоқ, деп басталатын. Мүмкіндікті мүлт жібермейтін мергендердің серті еді бұл. Жауымда болса жақсы, дұшпанның деңгейі биік болсын дейтін қазақтың аң аулауда да әділдікке жол бергені бұл. Айғайдан кейін ғана адырнаны аңырата тартатын аңшының серті біріміз ұтыламыз, біріміз құтыламыз дегені. Мен ақыры ұтылдым. Ақыр соңы ашкөздігім аңшылықтың сертін бұзды. Өйткені бір жылдардың бөрі сырғақ амалы болатын. Орта жонды арағыта келіп, қарауыл тастың қалтқысына тізе бүктім. Алтайдың ақ түтек бораны ұлып тұрған еді. Базғы замандағы бөрілігім ұстап, тамырымдағы тағылығым оянды ма, мен де ұлый бастадым. Ау! Ішкі дерті асқынды ма, аңшымыз ұлы болып алды. Міне осылай, деді. Құртқаның құрты қозып, арланның араны ашылған шақ қой бұл. Жан-жақтан ұлый бастады, шындығы ұлый бастадық. Бөрі сырғақ биігі атанған бұл биік, түз тағылары жолғатын 9 жолдың торабы еді. Бір шоғыры баян жүректен, бір шоғыры ақшоқыдан, бір тобы құлын ембестен құйылып, 9 қасқыр бөрі сырғақ биігіне көтерілді. Аңқаулықтан ада болса да, адалдықты ту еткен түз тағылары махаббат маусымында мамық қардың бетінде мауқын басуға оралған еді. Алайда ақ түтек боран астында ажал күтіп тұрғанын аңдамады. Ойлаған жерден оңай олжаның оралғанын көргенде менің де бөрілігім басылып, кісілігім қылты де қалды. Қарауыл тастың қалқанында қатыгездік пен қастандыққа кірістім. Табиғат ананың түз тағыларына арнап, мамық қардан жайған махаббат көрпесін қызыл қанға боядым. Пешенеме жазылған пенделігімнің пейілі тоқтыққа масайды. Содан кейінгі жылдарда да көп ұлыдым. Көкбөрілерді көп аттым. Тағы ұлыдым, тағы аттым. Таусылмады. Мен таусылдым. 9 ұлым топалаң тигендей қырылды. Қабірлі сайдың бауырында 9 төбешікке айналды. Бір жолы құртқасын тағы да ұлып атып, апандағы 3 бірдей бөлтірігін көзі ашылмаған көрсоқыр күйінде көрінгенге сатып едім. 3 перзентім көзсіз туып, көрсоқыр күйінде көр бесігіне бөленді. Тағдырдың қасіретінен қабырғасы қайысқан жұбайым жарым жанға айналды. Әуелде әуп-әуп деп ит болып үрей бастады. Менің иттігінің кесірі шығар, кейіннен тілі тартылды. Жалпақ әлемге жанарменен тіл қататын болды. Жұмыр жер оны да жұтты. Бөрінің тәңірісі болса, иттің иесі бар дейді.
Тәңір тілегін орындады. Ал менің ием де жоқ, ұлып қалдым. Әңгіме аяқталған тұста аңшының жүзінен қасірет табын көрдім. Бір бөлмелі ағаш үйдің ортасында оты сөнген қара пеш қаңсып қалған. Төбені тесіп шығып, тұмсығын көкке билеген пеш мұржасы да гуілдеп ұлып тұрды.